Қытай үйкеметінің Шарқы Түркістанда 20 миллиондан артық кішені мәжбүри пақты терішқа салғанлыққа ашқарланды. Америкадағы тәтқиқатшы Адриан Зюз тарапынан Ер шары сиясы мәркізі намлық тәтқиқат мәркізде илан қылынған әң яңы докладты көрсетілішчә, 2018-лі Шарқы Түркістанның пәкәт 3 вилайетыдыла, аз дегенде 570 мың адам мәжбүри пақты терішқа салынған. Әмгекі салынғанла әмгек ешедеке құрамыға еткенләне, яшанғанланы ва лагерден чыққанланы өз ішіге алды деген. Адриан Зенс Қытай үкіметі өзі илан қылған хөжетләге ва шундайлық Қытайдағы ақпаратларда ашқарланған санлық мәліметлер асасында юқырқы рақамны хисаплап чыққан болып, бүткіл райондағы умуми санның бұның да нечесі юқырлығын тахмин қылмақта. Игеленишче, Шарқы Түркістандағы пақта Қытайдағы умуми пақта ішлеп чықырышның 85%-ні, дүниядегі умуми пақта ішлеп чықырышның 20%-ні тәшкіл қылыдыған болып, дүниядегі данлық моды маркалары асасын дегідек бұл пақтылағы дайындыген. Докладта мұндақ дейілген. Бұл докладта көрсетілген санлық мәліметла Шарқы Түркістандағы пақта ішлеп чықырышның мұтлақ көп қысмының дөлет тарапыдан мәжбүри халда ижра қылыныватқан ва аз санлық милләтләрнің нишан қылған сиясатқа асасен жүргізіліватқанлығын күшлік іспат білен тәмінлейді. Халқара жинай ішла сотының тәптіш әмәлдарлары ұйғырланың Қытай үйкеметі үстіден сонған ұйғырлағы қарата рүкі қарғанчылық вә инсаниетке қаршы жинайы садыр қылғанлықыны тәкшүрі шақыдеке әрізіні қобыл қылышыны рәт қылған. Халқара жинай ішла сотының баш тәптіш ішқансы 14 декабр әріз намының қобыл қылынмығанлықыны білдірген. Шарқы Түркістан сүргіні хөкіметі деп аталған тәшкілат, бұй 7 айда Халқара жинай ішлас отыға әріз қылып, Қытайның миллионлыған ойғыр вә башқа мұсылманланы жаза лагерларға қамығанлықы, аяларға қарата мәжбүри тұғымас қылыш еліп барғанлықығы дайыр зор мұқтарды дәлелләні сұнған. Тәптіш ішқансынан білдірішчә, әріз намадеке қылмышланың көпенсі Қытайды юз бәрген болып, Қытай Халқара жинай ішлас отының әзасы болмағанлық үшін тәшүрі шәртігі күшмейдіген. Лекен Халықара жинайшылар соты докладыда яна ұйғыр әріздарларының адвокатларының сот мәхкемесіден оның яңы дәлел іспатла асасыда қарарыны қайта ойлышын тәләп қылғанлығыны білдірген. Бразилия сәхияны назарат қылып башқұрыш органы Түркия қатарлық дөлетләді шылтылышы планланған Қытай вакцинасының Қытайдегі тәсқылыныш жарияның етерлік ұчқа мәсілкіні отырғы қойды. Бразилияның сәхия назарат қылып башқұрыш органы Әнвисадын Қытай вакцина тоғырсыда ағақландырыш келді. Бұл вакцинаны бірінші айда Бразилияның нұпосы әң көп болған Сан-Паулода пұқыралағы шылтыш планланған. Әнвиса мұндақ деді. Бұл вакцина өткен елі 6 айдан башлап Қытайды жидді шылтылышке ижазат берілген. Әмі Қытайдегі жидді ижазатнамы беріш өлчімі инық әмәз. Қытай дайырларының бұл қарарланы чықырышыны бәлгілейдіған өлчемлі хақыда ешқанды құчыр йоқ. Қытайға қаршы сөзлер білен тонылған Бразилия президенті Джейр Болсонаро ілгері Қытай вакцинасыға болған гуманыны отырғы қойған. Япония дөләт мұдапия министері Нобо Киши вә Қытай дөләт мұдапия министері Вейфенхи сынлық еғін өткізді. Шкі тарап Қытай деңіз қырғығы мұапызат әттірдінің парақытларының талаш тартышлық Синкаку арылының деңіз тәвәлікеге қайты-қайты кірішіні мұзакір қылды. Хабар қылынышча, Нобо Киши Японияның бұ ақтыке әндішілеріне отырғы қойған. Ішкі мұдапия министерінің ұшырышы әсілді 30 минутлық планланған, амма йығын вақты пландегі вақыттан зор дәрежеде ішіп, 1 сағат 35 минут давамлашқан. Нобо Киши сөхбет жарияңда Синкаку арылының Японияның тарих вә халқара қанундегі өзіге хас зымын екенлігін айтқан. Нобо Киши йығыннан кейін мұндақ деген. Япония өз ара көңіл бөлідіған мәселелер тоғырсыда Қытай білен болған алақыны сақлап, мұдапия алмаштырыш вә әмкарлықны күчәйтіп, Деңіз океан вә авиация саясында бейвасты телефон алақы механизміні орнатышны ілгері сүрішні қалайды. Америкадан кейін Австралияны Facebook үстеден әрісінде. Австралия рақабет вә істемалчыла комитеті Facebook вә ішке әмкарлашқысы үстеден әріз сонды. Бұ әрізнің сәвәбі Facebook-ның VPN деп атылыдыған мәуім торны шылтып, мұңлыған австралиялықның үшчөріне рұқсасы топлышы деп көрсілді. Тілғы ілінған торның конкурс салайды вә үшчөрләні қолдаш вәдісігі қарамай, тәпсейлі шәқси санлық мәліматланың Facebook-ның базар тәтқиқатыда топланғанлығы вә шылтылгенлігі тәкітләнді.
İctimai taratqo magnati Facebook'nın setiveliş jarayanida yuqarıda bayan qılınğan uçurlarını işiltip, bazar əvzəllikini qanunsız saqlap qalğanlıqı oturuğa qoyıldı.